Жаңа оқу жылына әзірлік барысын шақар ұстаздары да пысықтады. Бүгінде барлық мектептер 100% оқулықтармен қамтылыпты. Оқу ошақтары жөнделіп, мұғалімдер білімдерін жетілдірген. Жайын барысында саладағы мәселелер талқыланып, жоспарлар айқындалды. Педагогтардың тамыз кеңесіне қатысқан қала әкімі Марат Тасмағанбетов, мектептердің материалдық-техникалық базасын жаңартуға екпін береміз деді. Тілшіміз толықтырсын. Қазіргі таңда қала мектептерінде барлығы 2000-нан астам педагог жұмыс істейді. 85% жаңартылған білім беру мазмұны бойынша біліктілікті артыру курстарынан өткен. Жаңа оқу жылына ғимараттарда дайын. Нысандардың ішіне заман талабына сай энерготиімді құрылғылар орнатылуда. Жаз мезгілінде 10 білім беру нысаны күрделі жөндеуден өтті. 9-шы орта мектепте терезелер, жылу және электр желілері толығымен жаңартылды. Жаңа оқу жылына барлық мектептер 100% оқулықтармен қамтылды. Бүгінде салада шешімін тапқан мәселе баршылық. Алдағы уақытта 2-3 жас аралығындағы балаларды мектепке дейінгі тәрбие және білмен қамту көзделуде. Қазіргі таңда қала бойынша 10 мың бөбек балабақша кезегінде тұр. Бүгінде шаһардағы 30 білім ошағында робототехника үйірмесі жұмыс істейді. 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайында осы саланы да жедел цифрландырған абзал. Бұл бастамалар жергілікті билік тарапынан зор қолдау тауып жатыр. Жасанды интеллект ұғымы дүние жүзінде барған сайын жоғары сипатқа ие болып келеді. Біз көштен қалып қоймас үшін осы бастан мектептердегі материалдық-техникалық базаны жақсартуымыз керек. Бұл бағытта былтыр 5 робототехника кабинеті жасақталды. Биыл тағы 7-мен толығады. Сондай-ақ үстіміздегі жылы 56 лингафондық мультимедиалық кабинетпен жарақтандырылып, 200 компьютер аламыз. Бұған қаражат бөлінді. Қазірдің өзінде 3 білім ошағында IT сыныптар жұмыс істеуде. Бұл шаралар өскелең ұрпаққа сандық технологияларды тез меңгеруге мүмкіндік береді. Жиын барысында қала әкімі Марат Тасмағанбетов, БЕС гимназиясының директоры Гүлнар Арықбаеваға лингафондық мультимедиалық кабинеттің сертификатын табыстады. Аталған білім ошағы бірнеше жыл қатарынан оқыту ісінде жақсы көрсеткіштерге қол жеткізіп жүр. Получить такую награду в преддверии нового. Бұл жаңа оқу жылында біз үшін үлкен сыйлық болды. Лингафондық мультимедиалық кабинет гимназияға қажет. Өйткені біздің оқушылар 3 шет тілін ағылшын, француз және неміс тілдерін меңгереді. Сондай-ақ Марат Тасмағанбетов еңбегімен ерекшеленген педагогтарды алғысқа және құрмет грамотасымен марапаттады. Берік Қасен, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.